Армысыздар, қадірлі көрермендер, бүгін біз Францияда ұсталған қуғындағы оппозициялық саясаткер Мұхтар Әбіләзов төңірегінде әңгіме өрбітетін боламыз. Бүгін біздің студияда саясаткер ЖСДП партиясының төралқа мүшесі Балташ Молдабайұлы Тұрсынбаев мырза, қош келдіңіз. Рахмет. Балташ Молдабайұлы, осы жақында Францияда Мұхтар Әбіләзов ұсталды. Көптеген қылмыстар жасаған, мол қаражат жымқырып шетелде жасырынып жүрген екі саясаткерлер көп. Әлиев, ағайындар Ысқалиевтер тағылар бар. Ақорданың ерекше Әбіләзовқа келгенде белсенділік танытуы неде? Енді жалпы біздің мемлекеттің өзінің бүгінгі күні бетұстар саясаты, ол енді біз коррупциямен күресіп жатырмыз. Біз мемлекетте тәртіп жасап жатырмыз. Біз енді оппозицияны қуғындамаймыз, бірақ оппозицияны бірнешеге бөліп, оппозицияның ішінде дұрыс оппозиция бар, жаман оппозиция бар, кесірлі оппозиция да бар деген пікірменен сол енді Әбіләзовты қатты қуғындап жатыр, Ырысқалиевтерді ешкім іздеп те жатқан жоқ. Олар енді сол әгі ұрлаған миллиардтарын қалтасына салып алып, сол Лондонда талтаңдап жүр. Әлиев те енді оны орташа қуғындап жатыр. Тек қана көзқарас үшін қуғындалды деп айтуға менің құқым бар. Неге десең, мінекей жаңа атап өттік Ырысқалиевтерді. Олар неге қуғындамайды? Олар неге әкелмейді? Оларды неге мына сотқа тартпайды? Олар тиіш. Олармен бірге істегендер де ағытып тиіш. Оларға көмек түскендер де ағытып тиіш. Ал қуғындалып атқан бүгінгі күні бірінші номер ол Әбіләзов. Әбіләзовты Украинаның сұрауымен ұстады. Жалпы ресми Астананың оны қайтаруда перспективасы бар ма? Біз кешегі Совет үкіметінің Совет үкіметінің көрпесінің астынан шықтық барлығымыз. Ресейде, Қазақстанда, Украинада, Грузияда, тағы да басқа мемлекеттер, бүгінгі егемендік мемлекеттер. Сондықтан енді оларға анау Украинада бизнес жасағанда оның енді заңы бір қалыптасып, нақты бір сондайма белді мемлекет деп мен атай алмаймын. Ол енді әгі орыстар айтады ғой. Закон как дышло, куда повернешь, туда и вышло дейді. Қайда бұрсаң, заң солай шығады деп. Украинада да сондай. Сондықтан енді оны бүгінгі күні шетелде біліп отыр. Демек, Қазақстан қайтара алмайды деген пікірдесіз, Әбіләзовты? Ешқашан қайтарып алмайды. Неге? Неге дейтінің, неге десең, бізге сенбейді біздің қағаздарға. Осындай біздің құжаттарға шетелде сенбейтініне менің көзім жеткені, егер мынандай қылмыс жасамайтын болса, кісі ұрламайтын болса басқа мемлекеттен, онда мүмкін жылдар өтіп қайтаруы мүмкін. Барлықтары жабылып, 6 жасар баламенен Әбіләзовтың жолдасын Алма Шалабаеваны ұрлап алып келді. Ол не деген сұмдық? Мынандай қылмыс жасағаннан кейін ешкім қайтарып бермейді. Демек, Шалабаева сізден кейін қайтармайды дейсіз, иә? Қайтармайды. Сіз Мұхтар Әбіләзовты танисыз, билікте қатар жұмыс атқардыңыздар. Жалпы Мұхтар Қабылұлы қандай адам? Бұда енді ол әгі Мұхтарды қатар істеттеуге болмайды. Мен соңғы рет вице-премьер болып келген кезде, ол министр энергетика болып жүрді. Сол кезде премьер-министр болып Балғымбаев істеген. Бір Балғымбаевтың маған айтып қалғаны бар. Мынау Әбіләзов дегеннің басы компьютер деп. Қазір Мұхтар Әбіләзов Францияда тергеу изоляторында. Сіздер жалпы осыған қатысты партия ретінде өздеріңіздің позицияларыңызды білдіресіздер ме? Өйткені жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы өзін оппозициялық саяси ұйым деп есептейді. Білдіреміз. Білдіргенде қандай? Бірақ енді кішкене кейінірек білдірерміз, неге десең, көптеген біздің мынау басшылық жүйеде жүрген азаматтар бүгін демалыста шетелде, ендігі жұмалар біз білдіреміз.
өзіміздің пікірімізді айтамыз. Уақыт бөліп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Аманшылықта жолығайық. Рахмет.